Бүгін елімізде президенттік институттың құрылғанына 30 жыл. Осыған орай президенттік басқару нысаны конституциялық негіз және саяси тәжірибе атты халықаралық ғылыми тәжірибелік онлайн конференция өтті. Виртуалды пікір алмасу алаңында отандық және шетелдік сарапшылар еліміздегі президенттік басқарудың маңызы, бүгінге дейін жеткізілген саяси шешімдер мен ел ішіндегі тұрақтылықты сақтаудың рөліне тоқталды. Тарихқа көз жүгіртсек, дәл осы күні алғаш рет республика президенті деген лауазым енгізілді. Мұндай шешімге қарсы келгендер де болды. Олар президенттік институт республиканы кеңестік орталықтан алыстатып, Қазақстанның толық дербес ел болуына негіз болады деген еді. Бұл кеңестік идеядағы сұрқия саясаттан шыққан пікір еді. Алайда басқа депутаттар әртүрлі саяси және құқықтық дәлелдер келтіре отырып, елге президент лауазымын енгізу қажеттігін толық құптады. Сөйтіп жалпы халықтық дауыс беру арқылы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел президенті болып сайланғаны белгілі. Бұл өз кезегінде халықтың экономикалық және саяси реформаларын жедел іске асыруға, әлеуметтік жағдайды тұрақтандыруға деген халықтың үмітін білдірді. Содан бері 30 жыл өтті. 30 жылда ел басынан бірнеше саяси кезеңдер өтті. Сондай сындарлы сәттердегі тұңғыш президенттің рөлі туралы бүгін халықаралық ғылыми тәжірибелік онлайн конференцияда кеңінен талқыланды. 1990 жылдары Қазақстан елі, қазақ елі өте бір ауыр кезде болды. Аласапыран заман еді. Сол кезде біздің ел қате шешім қабылдай ма, әлде бір дұрыс жолға түсе ме деген бір өте қиын ауыр сұрақ болғанын біз жақсы білеміз. Сол кездегі Қазақстан Республикасы парламенттің шешімімен осыдан 30 жыл бұрын үш тілде өткізілген онлайн жиында президенттік институт аясында ел болып қалыптасуда қабылданған маңызды шешімдер аталды. Өте маңызды тарихи рөл ең алдымен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевқа тиесілі. Өйткені ол Қазақстанның мемлекетінің негізін салушы, нарықтық экономикаға ауысу, демократиялық қоғамды құру және ұлттық өзін-өзі саналы түрде түсінуді қалыптастыруда еліміздің негізгі мақсат міндеттеріне айналдырды. Тәуелсіздік жылдары елбасы маңызды шешімдерге тоқталды. Конституция қабылдады, ұлттық валюта енгізді, қарулы күштер ұлттық қор жасалды. Қатысушылар қазір барлық елдердегі институттар үшін коронавирус пандемиясы үлкен сынақ болып отыр деді. Ол үшін мықты ұлттық институттар керектігі айтылды. Конференция барысында шетелдік сарапшылар мұндай пандемияны халықаралық ынтымақтастық арқылы жеңуге болатынын атап өтті. Жалпы біздің әлеміміз осы пандемия жағдайын басынан кешіріп жатыр. Оның салдары біздің өміріміздің әрбір қырына әсер етіп жатыр. Қазіргі кезеңде мұнайдың бағасы төмендеп жатқаны белгілі. Осындай дағдарыс жағдайында біздің халықаралық ынтымақтастық аса қажет. Пандемиямен күресу үшін тиісті деңгейде қаржыландыратын және мықты жұмыс істейтін жүйе керек. Франция мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық өте маңызды. Аталған мәселелердің барлығын жүзеге асыру үшін бізге берік тұрақты ұлттық институттар керек. Мәселен, Франция мен Қазақстанның президенттік институттары ұқсас келеді. Осы сынды саяси экономикалық тақырыпты көтерген онлайн конференцияда 30-ға жуық спикер қатысты. Олар тарихи тақырыптан өзге бүгінгі жаһандық проблемаларды қаузады. Бар қиындықты жеңу үшін алдағы атқарылар міндеттер айтылып, мықты басқару жүйесінің маңыздылығын тағы да атап өтті. Наз Кенеркин, Алматы телеарнасы.